армысыздар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы биржа жаңалықтарымен мен әнуар карбозов таныстырамын Әсе индексі алтыншы сессия қатарынан артып келеді бүгін индекс көрсеткіші бір бүтін жүзден пайызға дейін артып 2,243,90 пунктке жетті 9 жылдық максимум осылайша қайта жаңара түсті акциялар нарығының капитализациясы он бүтін жүзден триллион теңгеге жетті бүгін индекске кіретін бірнеше акциялардың бағасы арта түсті Мәзелен, халық банктың құндық қағаздары 4,86 ға дейін қымбаттап 92 тенге тиынға дейін жетті бұған дейін қаржы орталығының акциялары шамамен бір жарым пайызға дейін ғана өс, өскен болатын алайда бүгін олар бірден көтеріле түсті бірінші кезекте бұған сбербанк инвестмент ресерч халық банктың ауқымды депозитарлық қолхаттарының мақсатты төлемдерінің бағасын 16 долларға дейін яғни 132 теңгеге дейін көтерді қазіргі таңда банктың акциялары ең тиімді акциялардың қатарына енген Қазминералс компаниясының құндыға ғаздары 3 бүтін жүзден 36 пайызға дейін артып, 4 мүн тенгеге дейін жетті. Мұндай көрсеткіш соңғы рет 2008 жыл келген болатын. Ал компания акцияларының тарихи бағасы 4600 мүн тенгеге көлемінде болған еді. Ал қаз трансойлдың құндыға ғаздары бүгін үгіншке ғарай бір жүзден 9 пайызға дейін арзанда 1385 тенге 51 тенгеге дейін төмендеп кетті қаржы нарығының табыстылығы базалық ставка дәліздің да шегінде тұр бүгін репо сегментіндегі жасалған операция көрсеткіштері өзгеріссіз яғни 9 бүтін жүзден 28 пайыз шамасында қалды сауда көлемі 215,5 миллиард теңге ал валюта айырбас бөлігіндегі кіріс 15 базистік базистык пунктке дейін төмендеп 8 бүтін жүзден 79 байызға дейін түсіп кетті Ұлттық банктың биржадан апталық ноталары аукционда 99,8 миллиард теңгеге бағаланды. Олардың жылдық табыстылығы 9,25 пайыз шамасында. Енді валюта нарығына келсек, доллардың орташа бағамы 17 тиын арзандады. Қазіргі таңда Америка валютасының бір данасы 330 теңге 26 тиынға тең. Сауда мөлшері 125,6 миллион доллар қазіргі таңда мұнай бағасының бір қалыпта болуы теңгенің нығаюына және бір мөлшерде тұруына оң әсерін тигізуде ресей рублі кассия қор биржасында алғаш демалыстан кейін саудаланды бүгін 30 миллион рубль бес теңге 79 тоғыз тиын деген бағамен саудаға салынды Евромен сауда жүргізілген жоқ ал қытай валютасы юань бағамы елу теңге 84 төрт сауда мөлшері 500 жүз бүгінге айтарымыз осы атамекен бизнес арнасынан алыстамаңыздар